İnternet әлемді қылымды тез меңгеруге мүмкіндік беретін мықты құрал. Зияны да көп. Технологиялық төңкеріс ақпараттық шабуылдың қарқынын күшейтті. Қоғамның есі дертін жаулап, тәуелдетті. Деструктивті діни ағымдар да жақта жинау үшін түрлі тәсілді үдетті. Салдарынан діни сауаты жоқ жастар интернеттегі демагогияның соңынан кетті. İnternetin şeyhtardan өзін шейх деп санаған діннің ең адемісін мен ұстап жүрмін деген жаңағы сәләфилерден дін бар дейді Абу Мухаммад уағызын тыңдап білмеушілікпен тыңдап осы жерге келіп қалдығын соларды жаңағы дұрыс емес екен енді түсініп отырдық. Ділмұрат Махаматов, Ділмұрат Абу Мухаммад лақап атымен танылды. Терроризмді насихаттап діни алауыздықты қоздырғаны үшін 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Шетелде отырып алып фатуа беру ол бүлік. Бұл опасыздыққа алып баратуға нәрсе. Бір сайттарды ашып алады да, дінді білген де, білмеген де неғаларды жауап береді. Мұны бұл не опасыздық. Бұл қиямет қайымының белгісі. Өздері бір оқыған не медресесі, не оқыған бір бақылабыр десе діни сауаты жоқ. Тарихты да білмейді, дәстүрді да білмейді. Bu yıldın amandığını da bilmeydi, sayısatı da bilmeydi, hiç derseni bilmeydi. Sonra cevabı her günün sözünü yiyirip neşürüyordu. Talgat, Türkistan oblası Sozağ Audan'nın tuması. Ülüngen 3 balanın əkesi. Ol töründögü aqsaqaldan aqıl suramad. Aydaladağı dümşelerge sende. Haq dinde radikalda ideologiyamen şatastırdı. İmamдарды псевдо шейхтармен шатастырды. Терроризмді насихаттап, қапасқа 7 жылға қамалды. Адамдардың миын олау үшін интернет өздері жаңа шетелде отырып алып, Қазақстанда осыны бүлік шығарып, мұсылмандар арасында бүлік шығарып, бір-біріне қарсы қойып, сөйтіп жүреді. Бұлардың адасуы сенімде. Яғни енді сенім деп білеміз, ақида деп айтамыз араб тілінде. Сол сенім негізінде мысалы үшін такфир мәселесі, адамды күпірлікке шығару мәселесі бұл сенімнен келеді. Мысалы үшін Абылай ханның қандай хан екенін сұрасаңыз білмейді. Абай мен Шәкәрім ол жайында мүлдем мағлұматты білмейді. Мысалы үшін әдет ғұрып салт дәстүрді мойындамайды. Талғат жазасын Шығыс Қазақстан облысындағы түзету мекемесінде өтеп жатыр. Теологтар санасын оңалтуға кіріскен. Ордабұзар 30-ында неліктен зұлымдықты дәріптейтін қылмысқа әуес болдың деген сауалға оның жауабы жоқ. Тек буквализм ақылымды бұғаттап, фанатизмге ұрындым деп ақталады. Аптасына 3 рет 4 рет келеді осы мекемеге сырттан теологтар, психологтар. Солардан үйреніп, көп нәрсені білмейді екеніміз осы жерге түскен екен, көзіміз ашылып біліп, бұл жастарға да айтарым, сол интернеттен емес, имамдардан қазіргі өзімізде шығып жатыр, Ерсін әміре, арман ұстаздары, солардың медресесінде оқып, солардан кішкене сабақ алса, бұндай жер келмейді деп иншалла ойлаймын. Сыртта отырып, ел ішінде дау тудырған радикалды уағызшылар қазір сотталды. Шейх деген атауды меншіктеп алғандар санаулы болғанмен, оларға сеніп адасқандар көп. Мұндайда абайға жүгінген жөн. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, ит қылады ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап.